Касым-Жомарт Токаев Армения астанасы Ереванда өтіп жатқан жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің отырысына қатысып жатыр. Жиын басталмас бұрын мемлекет басшысы Сингапур Республикасының премьер-министрі Ли Сиан Лунмен кездесті. Тараптар екі ел арасындағы сауда экономикалық, инвестициялық, қаржы және көлік-логистика салаларындағы байланысты нығайтуға мүдделі екенін жеткізді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Иран президенті Хасан Руханимен де келіссөздер жүргізді. Бұл кездесуде де тараптар сауда экономикалық бағыттағы ынтымақтастықты кеңейту тетіктерін талқылады. Маңғыстау өңірін сапалы онмен қамтамасыз етіп отырған он зауыты жұмысын тоқтатты. Себебі негізгі шикізат бидай жоқ. Кәсіпорынды дәнді дақылмен қамтамасыз етіп келген еліміздің солтүстік өңірлері соңғы екі айда бидай жібермеген. Соның салдарынан зауыт басшылары өндірісті уақытша тоқтатып, жұмысшыларды демалысқа жіберуге мәжбүр болып отыр. Биыл 685 ауыл-аймақ интернетке қосылады, ал 2020 жыл тағы 509 елді мекен желіге жалғанады. Бұл туралы үкімет отырысында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Асқар Жұмағалиев айтты. Осылайша 2022 жылдың соңына дейін 5089 ауылдық жерге жылдамдығы жоғары интернет жетпек. Ал Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент сияқты ірі қалаларда 5G желісі енгізіледі. Әлемде жыл сайын жүздеген адам құлдықтан құтқарылады. Былтыр дүние жүзінде адам саудасына қатысты ақша айналымы 150 миллиард доллардан асып кеткен. Бұл туралы Елордада басталған халықаралық семинарда айтылды. Мамандардың айтуынша, Қазақстан адам саудасының көрсеткіші бойынша 167 мемлекеттің ішінде 83-ші орында тұр. Семинарға Ауғанстан, Иран, Қазақстан, Қырғызстан, Пәкістан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан прокуратура органдарының және қаржы барлау бөлімшелерінің өкілдері қатысты. Нұрсұлтан қаласындағы үйлердің сапасы сын көтермейді. Елордада салынып жатқан көп қабатты үйлердің көбінің сапасы нашар. Бір жыл өтпей жатып сұрқы қашат, сылағы түсіп, қабырғасы жарылған, шатырынан су ағып, тұрғындардың дегбірін алған жайттар өте көп. Биылдың өзінде Нұр Отан партиясы мен қалалық әкімдікке тұрғындар тарапынан осыған мазмұндас 40 мыңнан астам шағым түскен. Ал пәтер иеленуші кооперативтің қызметіне тұрғындар мүлдем сенбейді. Қала басшысы Алтай Көлгінов осыған жауаптыларды Нұр Отан партиясының филиалына жинап, жұмыстарын қалды. Ауласы абаттандырылмаған, тұрақтарда су басқан, қоқысы шашылған үйлердің суреттерін көрсетіп, қысқа мерзімде аяқтауды тапсырды. Ал тапсырманы елемегендер айыппұл арқалайды, одан нәтиже шықпаса лицензиясынан айырылады. Геннадий Головкин украиналық боксшы Сергей Деревянченкомен жұдырықтасу үшін Нью-Йорк қаласына келді. Естеріңізге сала кетсек, былғары қолғап шебері 5 қазан күні атақты Madison Square Garden аренасында қолғап түйістіреді. Боксшылар бүгін баспасөз мәслихатын өткізуді жоспарлап отыр, ал үлкен шоудың андеркартында тағы бір отандасымыз Али Ахмедов америкалық Эндрю Эрнандеспен шаршалаңға шығады. Бокс кешін Қазспорт және Қазақстан ұлттық арнасы 6 қазан күні таңғы сағат 5-те бастап тікелей эфирде көрсетеді.